Соғыс бітті, жеңіске жеттік деген сүйінші хабарды сыр бойы тұрғындарына ең бірінші болып қаршадай орыс қызы жеткізді. Сол телеграфшы Ольга Калугина қазір Қызылордада тұрады, жасы 83-те. Әріптесім Ағырке Берікбек қызы тыл ардагерімен кездесіп, естеліктерін тыңдады. Ақтүйенің қарны жарылған ол күн Ольганың сол күйі көз алдында. Ескі пошта ғимаратында түнгі кезекшілікте тұрған орыс қызы сүйінші жеделхатты Бадо кодасы арқылы лентадан оқып білді. Сосын дереу қуанышты хабарды алғашқы болып жерлестеріне жеткізді. Түнгі сағат екілер шамасы болатын. Әдеттегідей аппараттан көз алмай қарап отырғанмын. Қалып кетуге болмайды. Өзім 15-темін ол уақытта. Бір кезде Бадо тықылдап қоя берді. Соғыс бітті қыздар, соғыс аяқталды деген хабарды алдым. Қуанғанымнан ұшып тұрып айқайлап жібердім. Сонда жанымдағы үлкен апайлар мені аспанға лақтырып шаттанды. Ал сағат 6-та бүкіл Қызылорда Левитанды тыңдау үшін Карл Маркс пен Энгельс көшелерінің қиылысына жиналды. Бала кезінен Морзе әліппесімен Бадо символдарын меңгеріп жас болса да, жауапты жұмысты мүлтіксіз атқара білген Ольгаға үлкен құрмет көрсетілді. Әкесі сүйіншіге көйлек алып берді, телеграф басшысы 100 сом сыйлаған. 9 мамыр қарт ардагердің жадында осылайша ең жарқын күн ретінде есте қалды. Бірақ майдан шебінен келетін суыт хабарлар да алдымен телеграфшылардың қолына тиетін еді, дейді Ольга Факе. Қара қағаздың бірі менің отбасыма да келді. Николай есімді ұшқыш ағам қанды қырғында ерлікпен қаза тапты. Ағамның қазасы әкеме ауыр тиді. Мемлекет тағайындаған зейнетақыны алған сайын жүрегі сыздайтын. Бірақ ол күндер артта қалды. Ольга Калугина бүгінгі жас ұрпақ бейбіт күннің қадірін білсе екен, дейді. Өйткені жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Қызылордадан Ағырке Берікбек қызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.